Батыс өңірде орын алған энергетикалық төтенше жағдай және елдегі вегетациялық кезеңнің өту барысы және бизнес ахуалы. Аталған мәселелер министрлер кабинетінің басшысы Әлихан Смайловтың төрағалығымен өткен бүгінгі үкімет отырысында талқыланды. Әсіресе судың жайы сыр халқы үшін өткір күйінде тұр. Суармалы жердің басым бөлігі елімізді оңтүстік өңірде орналасқан. Ғылыми болжамдарға сәйкес, 2040 жылға қарай су тапшылығы жылына шамамен 15 текше километрді құрайтын болады. Сондықтан судың басында отырған елдермен халықаралық шарттарға сәйкес міндеттемелерді сақтау мәселесі бойынша жұмысты күшейту қажет, деді премьер-министр. Үкімет отырысының онлайн режимінде облыс әкімі Нұрлыбек Нәлібаев баяндама жасап, былтыр облыста суармалы су тапшылығы салдарынан қажетті су көлемі болмағанын айтты. Бұл жағдайдың биыл да қайталануы мүмкін екенін қаперге салды. Өкінішке орай, бүгінде түрлі себептермен мемлекетаралық су шаруашылығын үйлестіру комиссиясының болжамы орындалмауда. 1 сәуірден 1 шілдеге дейін 2 миллиард 230 миллион текше метр судың түсуі болжанса, нақты 59% немесе 1 миллиард 325 миллион текше метр түсті. Жағдай күрделі, бірақ жауапты министрліктермен және шаруалармен бірлесіп, егілген егістікті суармалы судан қалдырмау шаралары қабылдануда. Облыста арнайы жұмысшы тобы құрылып, шаруашылықтарға судың кезекпен берілуі бақылауға алынды. Жоғарыдан орналасқан жерлерге су жеткізу және қашықтықтағы суды екінші мәрте пайдалану үшін 351 насостар пайдалануда. Селекторлық мәжілістен соң облыс басшысы өңірдегі кадрлық өзгерістермен таныстырды. Президенттің мемлекеттік аппарат қызметін оңтайландыру туралы тапсырмасына сәйкес облыс әкімі аппарат басшыларының басқару жүйесіндегі мәртебесі мен рөлі күшейтілді. Өзгерістерге сәйкес облыс әкімі аппаратының басшысы А корпусының мемлекеттік әкімшілік қызметшілерінен мемлекеттік саяси қызметшілер санатына ауыстырылды. Оларға жергілікті бюджеттен қаржыландырылатын атқарушы органдарға жетекшілік жасау бойынша өкілеттіктер берілді. Осыған сәйкес Шахмардан Байманов облыс әкімі аппаратының басшысы мемлекеттік саяси лауазымына тағайындалды. Мемлекеттік саяси қызметші ретінде ол аппарат қызметіне басшылық жасаумен қатар өңірдің қоғамдық саяси саласына, оның ішінде қоғамдық даму, мәдениет және спорт, дін мәселелері басқармаларына жетекшілік етеді. Қазақстан Республикасы Қаржы министрлігі мемлекеттік мүлік және жекешелендіру комитетінің Байқоңыр кешені бойынша департаментінің басшысы лауазымына Ринат Құдайбергенов тағайындалды. Ол білікті қаржыгер ретінде облысқа танымал азамат. Ал Байқоңыр әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы акционерлік қоғамы директорлар кеңесінің шешімімен басқарма төрағасы лауазымына Ғизат Әбілтай тағайындалды. Ол осы құрылым жұмысының сапасын жақсартып, тұтынушылар мүддесіне сай қызмет етеді деген сенім бар. Күн тәртібіндегі екінші мәселе ел экономикасын әлеуетін көтеру үшін шағын және орта бизнесті дамытуға басымдық беру. Облыс әкімі аймақта осы сектордың экономикадағы үлесі әлі де төмен екенін айтты. Ауылдағы кәсіпкерлікті дамыту маңызды міндеттің біріне айналу керек. Аймақ басшысы ауыл тұрғындарына жастарға мемлекет тарапынан ұсынылатын мүмкіндіктерді кеңінен ақпараттандыруды тапсырды. Биылғы жылы ауылдағы кәсіпкерлікті дамыту маңызды міндеттерінің бірі болып айқындалып, ауыл тұрғындарына 5-7 жылға дейін жылдық өсімі 2,5% болатын шағын несие беру қолға алынды. Жастардың кәсіпкерлік бастамаларын қолдау да назардан тыс қалған жоқ. Бүгінгі күннің өзінде 2 миллиард теңгеге 300-ден аса жастардың жобалары мақұлданды.